Нөмір 21 Қамбаш орта мектебінің 4 А сынып оқушысы Амантайқызы Жұлдызай. Абай өлеңдері. Абай Құнанбаев. Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуден. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпаның білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой. Бес асыл іс білсеңіз: жамандық көрсең, нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең, ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ. Бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғалым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Дүниеде өз, мал да өз, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз, ақыл сенбей сенсеңіз, бір іске кез келсеңіз. Сенбе жұртқа, тұрса да қанша мақтап, сенбе жұртқа, тұрса да қанша мақтап. Әуретеді ішінде қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуретпе, құмарпаз боп мақтанба, қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап, сағын қуған бойың емпе. Қайғы келсе, қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе, қызықпа, оңғаққа ерме. Жүрегіңді сүңгіде түбін кезде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, қалың елім, қазағым, қайран жұртым. Ұстарасыз аузыңа түсті мұртың, жақсы менен жаманды айырмадың. Бірі хан, бірі май боп енде күртің. Бет бергенді шырайсың сондай жақсы, қайдан қана бұзылды сарт сыртың? Ұқпайсың өз сөзіңнен басқа сөзді, аузымен орақ орған өңкей қыртың. Өзімдікі дей алмай өз малыңды, күндіз күлкің бұзылды, түнде ұйқың. Көрсе қыздар келеді, байлау жоқ, бір күн тыртың етеді, бір күн бұртың. Бас басына би болған өңкей қиқым, мінекей, бұзған жоқ па елдің сиқын? Өздеріңді түзелер дей алмаймын, өз қолыңнан кеткен соң енді өз ырқың. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да, көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда? Алыс, жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда, ол тұрмас бастан жыға қисайғанға. Мына менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады кім майданда? Ендігі жұрттың сөзі ұрлық-қарлық, саналы жан көрмедім.